Қазақстан халықаралық бейбітшілік пен қауіпсіздікті қамтамасыз ету жолында едәуір жетістіктерге қол жеткізді. Қарымды ел Біріккен Ұлттар Ұйымы қауіпсіздік кеңесіндегі төрағалық ету мүмкіндігін тиімді пайдаланып жатыр. Әзірбайжандық сарапшылардың ой-пікірі осындай. Олар Қазақстанның жаһандық аренадағы рөлінде жоғары бағалайды. Мамандардың пікірінше, еліміз алға қойған мақсаттарына нық әрі сенімді қадам жасап келеді. Елбасының жолдауы осы дамудың даңғыл жолында маңызды рөл атқарады дейді олар. Қазақстанның ядролық қарусыз әлем, лаңкестікпен күресудің механизмін құру бастамалары әлемге өте қажет. Бір жыл ішінде қауіпсіздік кеңесінде тұрақсыз мүше ретінде бірталай істі тиянақтады. Әсіресе Сириядағы жағдайға байланысты өткен Астана процесі оң нәтиже берді. Бұл халықаралық бейбітшілік және қауіпсіздікке қосқан Қазақстанның тағы бір үлесі. Опыт Нұрсұлтан Назарбаева. Нұрсұлтан Назарбаевтың өз халқымен тіл табысуды жалғастыру тәжірибесі көпшіліктің назарында. Себебі елбасының жолдаулары мен барлық бастамалары болашаққа бағытталған. Онда алдағы уақытта дамыту керек салалар аталып, нақты тапсырмалар берілген.